Ассаламу алейкум. Эфирде тұжырым хабары студияда Алмат Хамид. Хабарымыздың бүгінгі саны тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған мерекелік іс-шаралар жайында болмақ. Экран алдынан алшықтамаңыздар. Ал студия қонағымен таныс болыңыздар. Бүгін Талдықорған қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің бас маманы Алинов Әділ Исағанұлы. Әділ аға, қош келдіңіз студиямызға. Ассаламу алейкум. Әділ аға, енді біріншіден сізді тәуелсіздігіміздің 25 жылдығымен құттықтауға рұқсат етіңіз. Енді қала көлемінде жалпы 25 жұлдызды күн аясында қандай игі шаралар өтіп жатыр? Игі шаралар көп. 21 қарашадан осы 15-16 желтоқсан аралығында 25 жұлдызды күн аясында қала әкімінің бекітуімен іс-шаралар өткізіп жатыр жоспар бойынша. Әртүрлі шаралар ол жаңа ғимараттардың ашылуы, концерттер, кітапханаларда өтіп жатқан кездесу сағаттары, кітап көрмелері, жалпы көп өтіп жатқан шаралар. Енді айта кетіңізші, осы тәуелсіздік күні қарсаңында мынау түрлі мәдени рухани шаралар өтті. Енді осы күнге қарсы түрлі ғимараттарда, нысандарда қолданылуға беріліп жатыр. Солар жөнінде біраз айта кетсеңіз. Иә, ондай шаралар да бар. Көптеген тұрғын үй кілттері табысталды осы 25 жылдыққа арнап, 25 жұлдызды күн аясында. Сонымен қатар мына Учхоз солтүстік батыс шағын ауданы дейміз ғой, сол жерде де үлкен әлеуметтік ғимарат ашылды, әлеуметтік мекемелер орналасқан. Оның ішінде жағы полиция пункті бар, емдеу пункті бар, сонымен бірге кітапхана ішінде ашылған сондай ғимарат іске қосылды. Онымен қатар қаланың есімін ұмытып тұрмын, белгілі бір кәсіпкері осы орталықта үлкен спорт алаңын өз қаражатына салып тұрғындарға тарту етті осы тәуелсіздіктің 25 жылдығын орай жасап отырғаны. Сонымен қатар бірнеше балабақшалар ашылды, үлкен сондай ашылу салтанаттар болды ғимараттардың. Ертең алла қаласа осы үлкен жаңағы бір сауда кешен ашылады, көтерме бағамен сатып алатын, ол халыққа тиімді болады деп ойлаймыз. Сондай ғимараттар бар қазір есімде тұрған осылар. Енді балабақша ашылды дедіңіз ғой, жалпы қаламызда қанша балабақшаның ашылуы болды? Енді жалпы санын біле бермеймін, оны біздің осы 25 жылдықтың аясында ашқанымыз 5 балабақша аштық. Оның көбі жеке кәсіпкерлер, жеке адамдардың, кейбіреуі жаңағы үкіметпен жеке кәсіпкердің бірігіп ашқаны. Осы арнайы кәсіпкерлерді 25 жылдық арнап ашып отыр осы жылға. Енді бұл мереке жыл сайын қайталанатын мереке. Жалпы осы 25 жылдық бүгін енді мерейлі мереке болып отыр. Енді өткен жылмен салыстырғанда несімен ерекше болып тұр? Енді өткен жылмен салыстырғанда ерекшелігі сол тәуелсіздігімізге 25 жыл толып отырған ғой. Сол 25 жылдықта ерекшелігі түрлі, сол 25 жыл бойы біздің осы мемлекетіміздің аз уақыттың ішінде үлкен дамыған мемлекеттердің қатарына қосылуы, соны қорытындылап елбасымыздың өзінің бастамасымен біршама ел дамуының үлесін қосқан азаматтар марапатталып жатыр, бірталай еңбектер бағаланып жатыр. Біздің өзіміздің Алматы облысының орталық Талдықорған шаһарының өзінде жаңағы бірнеше ғимараттар ашылып жатыр, ел игілігіне беріліп жатыр. Біршама мысалға мерекелік салтанаттар өтіп жатыр, іс-шаралар өтіп жатыр. Негізгісі сол 25 жылдығымыз, сол 25 жылдығымен ерекшеленіп тұр ғой. Жақсы. Енді жер-жерде тәуелсіздікке 25 жыл деп тойланып жатыр, аталып жатыр. Енді осы желтоқсан көтерілісіне 30 жыл деген атаумен өткен шаралар бар ма? Енді оның біздің желтоқсан осы 25 жылдық арнаған барлық, жалпы айтатын болсақ, мәдениет саласын өтіп жатқан шаралардың ішінде біз міндетті түрде тәуелсіздіктің 25 жылдық және желтоқсан оқиғасына 30 жыл толуын орайда атап өтеміз. Жуырда ғана қала әкімі Қарасай Бағдат Әбілмәжінұлы осы Жетісу өңірінің желтоқсан оқиғасына қатысушыларын қала әкімдігінің үлкен мәжіліс залында қабылдап, өзінің марапат сый-сияпатын білдіріп құттықтап, сондай үлкен арты концертке ұласқан үлкен шара болды. Енді мәдениет саласында жүргеннен кейін жалпы өзіңіз ақпаратты білесіз ғой, осы қаламыздағы өнер ұжымдары тарту жасап жатыр ма? Өнер ұжымдары тарту жасады, кешегі күнге дейін жасап келді. Осы мен қателеспесем 28-ші
қараша күні оқушылар сарайында осы Талдықорған қаласының барлық өнер жұмдары, анау жаңағы еңкейген қарттан еңбектеген балаған дейін дейміз ғой, сол ардагерлер ұжымдары бар, ардагер ағыжелер ансамбль бар, содан бастап анау кішкене-кішкене балабақша балаларына дейінгі жастағы барлық өнер ұжымдары бір күн арнайы сол өнер ұжымдарының есеп беру концерті деген күн өтті. А одан басқа да кеше ғана Талдықорған әуендері фольклорлық этнографиялық ансамблі тәуелсіздігіміздің 20 жылдығында елбасымыздың ел ағаларын қолдауымен құрылған болатын. Сол 5 жылдығын атап өтті, сол тәуелсіздіктің 25 жылдығына арнап арнайы концертін берді. Ал оның алдында 10-шы желтоқсан күні сол ансамбль ішіндегі бауыржа мәдиатты азаматтар бар, үлкен байқауларға қатысып орын алып жүрген, солар өздері кеше жеке тағы бір есеп беру концертін берді. Осындай концерттер болып жатыр. Енді мәдениет саласының қызметкерлері ғой, жалпы айтыңызшы, осы жаңа жылды отбасылық мереке деп жатады. Отбасылық мереке деп енді көп халық алдын ала дайындалып, жаңағы дастархан жайып деген сияқты. Осы тәуелсіздік мерекесін сондай деңгейде көрмейтін адамдар бар. Жалпы енді соған жеткізу үшін отбасылық мереке деп тойлату үшін не істеу керек? Енді кім біледі, менің бұл сөзім артық болуы мүмкін, артық болмауы мүмкін. Енді елімізде осы тәуелсіздіктің қандай қиыншылықпен жеткенін, ата-бабамыздың талай ғасырлар бойы аңсаған арман екенін айтып жатыр ғой. Мына ақпақұлаққа айтсаң ағып кетеді, құймақұлаққа айтсаң құйып алады дейді. Қазіргі уақытта біздің тәуелсіздіктің айтпай-ақ елімізге тәуелсіздіктің беріп жатқан пайдасының қаншалықты ұшан теңіз екен жалпы біліп отырмыз. Қай салада болсын, спортта болсын, мәдениетте болсын, кезінде кеңес өкіметі кезінде 16 республика бірігіп тұрған кезде мұндай спортшыларымыз үлкен жарыстарға көп көлемде қатыса алмайтын, әншілеріміз шет жаққа шықпайтын, шет мемлекеттермен қарым қатынас деген болмайтын, осы елімізді әлемге танытудың ондай үлкен мүмкіндіктер жоқ болатын 25 жылдың ішінде қазақты бүкіл әлем жан жақтан қырынан танып десек болады. Сондықтан енді біз жаңа жылды негізі менің ойымша, енді әркімнің өзінің жеке көзқарасы бар, менің ойымша кішірек кезімізде шынымен де біз жаңа жылды керемет мереке деп күтетінбіз. Ал енді қазір осы тәуелсіз елдің азаматы ретінде маған ең жақын мереке осы желтоқсан, 16 желтоқсан тәуелсіздік мерекесі. Себебі барлық ұлтжанды азаматтар кезінде осы мемлекет басында басқа өкілдің азаматын алып кеп қойған кезде, өзіңіз білесіз, 86 жылы қазақтың азаматтары бүкіл 16 республиканың тарауына әрқайсының дербес мемлекет болып шығуына бірінші түрткі болған қазақ жастары болған. Оны әлем мойындайды, қазір әлем мойындап бәрі жазып бәрі айтып отыр. Сондықтан да біздің тәуелсіздігіміз ерекше мереке. Менің өзім араласатын отбасымның әріптестерімнің ішінде барлығы деп айтайыншы, осы жаңа жылдан көрі біздің тәуелсіздік мерекесін жоғары бағалайды. Менің отбасым тіпті жоғары бағалаймын. Себебі менің отбасымда сол күні, ол күнге дейін де біздің тәуелсіздік туралы өзімнің балаларым қазір айтқанда түсінетін жасқа келді. Соларға жете етене жақын түсіндіріп, оның жетістіктері қалай болғанын бәрін айтып түсіндіріп отырам. Қаншалықты құндылығын айтып түсіндіріп отырам. Ол күні оның үстіне үлкен бір шаттық қуанышым, менің қызымның, тұла бойы тұңғыш қызым Жансаямның туылған күні де сол 16 желтоқсан. Әкемнің туылған күні де сол 16 желтоқсан. Сондықтан мені дүниеге әкелген адамның, менен туылған тұңғыш қызымның туылған күні осы біздің 16 желтоқсан күніне келіп отқаннан кейін, мен үшін осы барлық мерекелердің ішіндегі ең ұлы мереке 16 желтоқсан мерекесі. Және біз бұл мерекені мен өзімнің әрбір құлшылығымда Алладан тілегенде осы міндетті түрде арнайы менің Алладан қолым жайып сұрайтын осы тәуелсіздігіміздің, еліміздің береке бірлігінің қиямет күнге дейін жалғасуын тілеп сұрап отырамыз. Жақсы, енді Әділ Исаханұлы, жаңа жоғарыда айтып кеттіңіз, түрлі 25 жұлдыздығының аясында көптеген шаралар өтті. Сол шаралардың арасында мынау көптеген кітапханаларда болып шаралар өткізіп кеттіңіз, енді осы жөнінде біраз айта кетсеңіз кеңінен. Иә, енді сол 25 күн бойы қалада мәдениет бөліміне қарасты 8 кітапхана бар. Сол 8 кітапхананың барлығында
25 күн бойы, әр күн бойы, әр тақырыпта. Мысалы, Экспо 2017, қазақтың спортшылары, басқа да қазақтың ұлы даналары, Қазақстанның дамуы, Қазақстанның даму мемлекеттік бағдарламалары, Қазақстанның болашағы білімді жастар, денсаулық, әрбір тақырыпта 25 күн бойы мектеп оқушыларын, басқа да одан төменгі оқушылардың, колледж оқушыларының, студенттерінің қатысуымен 25 күн бойы әртүрлі тақырыпта екі шаралар өткізді. Өткізілді. Ол жерде жаңағы оқушылар қаншалықты, мысалы, қызығушылық танытып, соған бір оқушылар белсенді қатысады, оқушылар жаңағы қызығушылықтарын танытып, оның үстіне оқушылардың өзі мектепте де өтіп жатыр ғой. Сол әрбір жаңағы кездесу сайын кітап көрмелерінен өздерінің қажетті құралдарын, тақырыптар бойынша етене жақын мағлұматтар алып, өздерінің тәуелсіздік арнаған өлең жырларын арнап, өздерінің тәуелсіздік туралы түсініктерін жеткізіп, сондай жақсы пікірталас әңгімелер болған кездерде бар. Спортшыларымыз бар мақта-мақта, сол спортшылармен, өнер азаматтары бар, сол кісілермен шақырып, осындай кездесулер өткізген кәсіпкерлеріміз бар қазір. Кәсіпкерлердің өзімен де кездесу өткізіп, оларға оқушыларымыз сұрақ қойып, олардан кәсіпкерліктің жолы туралы, еңбекқорлықтың қандай пайдасы бар екен мағлұматтар алып, жақсы өтті бізде. Жақсы, енді мынау 16 күнде бір тәуліктен астам уақыт қалды. Енді ертең қандай шара болады? Содан кейін бізде 16 күні жалпы қала тұрғындарын қандай шаралар күтіп тұр, сол турасында біраз айта кетсеңіз. Енді ертеңгісі, бүгінгісі қала Талдықорған қаласы әкімдігінің салтанатты шарасы өтті. Тағы да айта кетейін, жаңағы біраз азаматтар еңбегеленіп, медальдармен, ордендармен, алғыс хаттармен марапатталды. Ертең өтетін шара осы 25 жылдығының аясында өтеді. 20 номер бірінші Абай мектебінде сол мектепте оқыған Ұлы Отан соғысына қатысқан азаматтардың сол мектеп қабырғасына естелік тақтасы ашылады. Сол бір шара өтеді. Одан кейін осында кәсіпкер азаматтардың, жаңа басында айтып кеттім, кәсіпкер азаматтардың ашып отырған көтерме сауда несі кешені ашылады ертең. Соның ашылу салтанаты өтеді. Енді 16-сы күні жалпы халық қарналған үлкен 16-шы желтоқсан тәуелсіздік күніне 25 жылда қарналған үлкен шара ол біздің жастар саябағында өтеді. Ол жерде жаңағы қаланың барлық өнер ұжымдары өнер көрсетеді. Бекен Эремов атындағы драма театр әртістері өздерінің қойылымдарын көрсетеді. Облыс басшылары құттықтайды. Осындай марапаттармен үлкен шара болады. Жақсы, әділеге, енді мынау уақытымызды біраз жерге таяқ болды. Енді осы 25 жылдыққа енді өзіңіздің бір құттықтауыңызды естейік. Сонымен хабарымыз тәмамдасақ. Енді 25 жылдық айтатын құттықтауымыз, Тәңірім осы Тәңірдің берген өзі тәттісі тәуелсіздігімізді Алла қаласа 25 жылдығын емес 50 жылдығын, біздің ұрпақтарымыз 100 жылдығын, миллион жылдығын тойлап жатсын. Мерекелі, берекелі күндер елімізде көп болсын. Туымыз тұғырлы, ел таңбамыз еңселі, тәуелсіздігіміз баянды болсын деймін. Бәрекелді, көп-көп рахмет. Енді осылай уақыт бөліп, жалпы бізді күтіп отырған алдағы уақыт күндері болатын шаралармен таныстырып, өткен шаралармен толық ақпарат беріп кеткеніңізге. Көп-көп рахмет сізге келгеніңізге. Жақсы. Құрметті көрермендер, біз өздеріңізбен ертең қайта қауышамыз. Амандықта жүресейік.